Целлофан қалталар бұдан былай тегін болмау мүмкін. Әдетте дүкендерде зат сатылып беретін полиэтилен қалталарды енді ақшаға сатуды ұсынып жатыр. Вот эти маленькие пакеты, которые... Дүкендерде берілетін осы кішкентай пакеттер табиғатты білдірумен қатар оларды қайта өңдеу қиын. Оның орнына қазір көптеген өндірушілер биологиялық ыдырайтын немесе қағаз пакеттер шығарып жатыр. Ал біз экологиялық ұйым ретінде осы бастаманың жүзеге асуын бақылауға алып отырмыз. Экологтардың айтуынша, соңғы уақыттары қалдықтарды төгетін орындардың талапқа сай болмауынан табиғат қайтарлықтай зиян келіп жатыр. Мысалы, жыл сайын елімізде 4 миллион тоннадан астам қалдық төгіледі екен. Ал былтырдың өзінде елімізде бей-берекет төгіліп жатқан 8 қоқыс полигон анықталыпты. Оның үстіне бізде қолданылатын полиэтилен қалталардың 90%-ға жуығы Қытайдан әкелінеді. Өйткені отандық өндірушілер бәсекеге шыдамайды. Ал мұндай материал табиғатта өздігінен ыдырамай ұзақ уақыт жатады екен. Статистика бойынша елімізде жыл сайын осындай пакеттердің 15 миллион данасы қолданылады екен. Министрлік пен экологиялық ұйымдар енді соның санын қысқартуға кіріспек. Дүкенде 5 немесе 10 теңге сататын болса сол пакетті, онда 30%-ға осы пакеттердің тұзының көлемі азаяды екен. Біз сондайға шақырамыз. Ал болашақта әрине осындай пакеттерді жаңағы қолдануға толығымен жаңағы тыйым салуға іс-шаралар қарастырылатын болады.